Кеше елімізге Ресей үкіметінің төрағасы Михаил Мишустин сапармен келген. Сапар бүгінде жалғасты. Жақындығына министрлер кабинетінің тізгінін ұстаған ол сыртқы сапарын Қазақстаннан бастады. Оның мәнісі түсінікті. Қоңсылас жатқан екі елдің байланысы ерекше сипатқа ие. Және сол бағытта жалғаса беретіні жадымызға қонды. Мәртебелі қонақпен елбасы Нұрсұлтан Назарбаев және президент Қасым-Жомарт Тоқаев кездесу өткізді. Тараптар екі жақты қарым-қатынастарды нығайтуға қатысты пікір алысты. Толығырақ тілші материалында. Ресей үкіметі басшысының алғашқы сапары екі ел үшін де елеулі саяси оқиға. Сондықтан болар кешелі бері Қазақстан мен Ресей сайттарында сапарды неліктен Қазақстаннан бастады, кездесуде нендей мәселелер сөз болмақ деген сауал қызу талқыланып жатыр. Жауабын бүгінгі кездесулерде жаңа төрағаның өзі айтты. Қос мемлекет арасында көпке үлгі боларлықтай татулық бар. Ендігі міндет сол татулықтың тұғырын нығыстау деді. Министрлер кабинетіне Мишустиннің келуін елбасы да оң шешім деп бағалап отыр. На эту работу очень сложное время и для России, и для окружения всего. Ситуация такая непросто, но ваш опыт пройденный, проделанные ваши работы говорят о том, что вы соответствуете как раз данному моменту работы. Елбасы өзінің ел басқарған жылдарында Ресей үкіметін басқарған барлық басшылармен тығыз жұмыс істегендігіне тоқталды. Арада ешқашан келіспеушіліктер болған емес деді. Я многие годы работаю. Я захватил последние годы Советского Союза в качестве председателя правительства Казахстана. Встречался со многими председателями правительства. Мы быстро проводили реформы, составляли программы. И у нас такое общение было. Надеюсь, мы будем продолжать эту традицию. Все годы моей работы я старался укреплять отношения Российской Федерации с Казахстаном таким образом, что я считаю, что сегодня наши отношения образцовые для соседних государств. И я очень хочу, чтобы это так было всегда. Спасибо, так оно и будет. Бұл қарым-қатынастың міндетті түрде жалғасары сөзсіз. Премьер-министр ретіндегі алғашқы сапарымнан байқағаным, біздің ойларымыз бен ұстанымдарымыз бірдей. Бүгін Қазақстандағы екінші күнім. Ерекше қонақ жайлық танытып жатсыздар. Осы орайда Ресей Федерациясының президенті Владимир Путиннің өздеріңізге деген ыстық сәлемін жеткізгім келеді. Михаил Мишустин ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевпен де кездесті. Мемлекет басшысы үкіметтің жаңа құрамынан оң шешімдер күтерін айтты. Әсіресе Қазақстан мен Ресей арасындағы тауар айналымы, қызмет көрсету саласы, капитал мен жұмыс күшін алмасудағы кедергілер жойылса деген тілегін жеткізді. Бұл сапарыңыздың символикалық мәні бар. Әрі біздің еуразиялық экономикалық одақ аясындағы стратегиялық ынтымақтастықты және өзара іс-қимылдарды дамыту тұрғысынан да маңызы зор. Сіз кеше Еуразиялық үкімет аралық кеңестің отырысына қатысқаныңызды білемін. Онда бүгінгі күннің өте өзекті мәселесі цифрландыру талқыланды. Қазақстан бұл іспен белсенді айналысуда. Дәл осы сала бойынша сіздердің тәжірибелеріңіз мол, сондықтан ынтымақтастыққа ниеттіміз. 50 жастағы Михаил Мишустиннің өзі де дәл осы ақпараттық технология саласында біраз жыл тер төккен жан. Ал премьерлікке келгенге дейінгі 10 жылда федералдық салық қызметін басқарды. Россия и Казахстан объединяют братские отношения. Ресей мен Қазақстанды бауырластық, серіктестік және одақтастық қарым-қатынастар байланыстырады. Сауда экономикалық және инвестициялық өзара іс-қимылдар қарқынды дамып, аймақаралық байланыстар мен іскерлік топтардың қарым-қатынастары нығайып келеді. Еуразиялық экономикалық интеграциялар процесінде көпжақты байланыстарда біздің елдеріміз жетекші рөл атқарады. Биыл 9 мамырда кеңестік кеңістіктегі елдер жеңістің 75 жылдық мерейтойын тойламақ. Мәскеудің қызыл алаңында өтетін басты шараға Владимир Путин Қасым-Жомарт Тоқаевқа арнайы шақырту жолдапты. Жеңістің 75 жылдығына шақыруды үлкен ықыласпен қабылдап, дәл сол күні қызыл алаңда өтетін жеңіс парадын тамашалауға барамын. Бұл біздің ортақ мерекеміз. Соғыс ардагерінің ұлы ретінде бұл мерекенің мен үшін мәні зор. Іргедегі көршілермен байланысқа іріткі салмау басты мақсат. Бүгін қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаевпен кездескен елбасы шекара қауіпсіздігі саладағы технологиялық жаңалықтар жайын сөз етті. Көршілермен жұмыс істеу, сонан кейін жаңа жағдайда технологияның өркендеуі жағдайында не істеуіміз керек? Біз қолымыздан келгеннің бәрін қарулы күштерімізге жұмсауымыз керек. Халқымыз, біз қарулы күштердің мүмкіншілігіне сену керек.
ол еліміздің ішіндегі тыныштығы, сыртындағы тыныштығы болады. Тыныштықтың тағы бір кепілі бар. Ол ел мен елді жалғайтын, елдің аманатын арқалайтын елшілер. Елбасы жаңадан сайланған Қазақстанның ресейдегі елшісі Ермек Көшербаевпен де кездесті. Әңгіме арадағы дипломатия төңірегінде өрбіді. Елбасы Қазақстанның интеграциялық бірлестіктер мен халықаралық ұйымдар аясындағы қызметіне қатысты мәселелерді сапалы зерттеу және қарастыру қажеттігін атап өтті. Шынар Асанқызы, президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн.